Тараздағы екінші шағын ауданында орналасқан нөмірі 17-ші көп қабатты тұрғын үй отқа оранды. Салдарынан 80-ге жуық отбасы далада қала жаздады. Ал тілсіз жаудың тұтануы себебі неде? Зардап шеккендер бар ма? Оқиға орнына арна тілшісі де барып қайтқан еді. Сағат 15:30-да басталған өрт көп қабатты үйдің шатырын түгелдей шарпыған. Оқиға орнына жедел жеткен төтеншеліктер жалынмен бір сағаттай арпалысты. Көп қабатты үй тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Абырой болғанда өрттен жараланғандар жоқ. 12 техника, өрт сөндіру техникасы жұмылдырылды. Өрттің көлемі 840 шаршы метр. 14:56-да өрт толық сөндірілді. Алдын-ала болжам бойынша өрттің себебін қазір оперативтік следственная группа құрылып, неден болған өрттің болғанын қазір анықтайды. Көз алдарында үйлерінің өртеніп жатқан амалсыз сырттан бақылап тұрған тұрғындар тілсіз жаудың тұтану себебін электр сымдарынан көріп отыр. Айтуларынша үйге жөндеу жұмыстарын жүргізген мердігер мекеме көп қабатты үйдің электр тетіктерін ауыстырмай кеткен. Түгел подъезд шет бірінші этажға дейін су аққан. Төліп біттік декабрьде, мына биыл осындай болып отыр. Бұл сонда ел не үшін төлейді ақшаны? Соны досконально істемей ма? Электричествадан шығып тұрған зат бұл. Біреу апарып 5-ші этажға от қойып жүрген жоқ қой. Подъездегі электрошитовой жіппен байлаулы тұр бізде. Апаттан соңғы ағайынның назы осы, жылдар бойы тынып таппай тірлік етіп деген шаңырағы бірақ күнде тасталған. Ал мамандар ашынған жұртты қауіпсіз жерге көшіруге тырысты. Атқарушы билік маңайдағы балабақшада 50 адамға жатын жер ұсынды. Айта кетейік, қазірде оқиға салдарымен күресушілер себебін зерттеуде. Арнайы штаб құрылып, шығынның да көлемі анықталып жатыр. Осы объект бойынша барлық протоколдар оформляция етіліп жатыр. 23-ші күні бізде қалалық бюджет сессия болады. Сол сессияда шартын кезде үйдің крышасын жөндеуге және басқа шығындарына біз қаражатты қарастырамыз заң аясында. Айта кетейік, отқа оранған үйдің тұруға жарамды не жарамсыз екендігі тексеруден белгілі болады. Тұрғындар содан соң өз үйлеріне орала алады. Нұрлан Әбдікәрім, Санат Аралбек, Жетжет Ньюс.